Өрш алған сауда орталығы есінен танған оқушылар. Осындай сценариймен алматылықтарды айтып келмейтін апатта аман қалудың амал тәсілін үйрететін сейсма жаттығы өтті. Төтенше жағдайға дайындық негізінен жылда пысықталады. Өткен оңтүстік Астана сейсмикалық қауіпті аймақта саналады. Небәрі 5 жылдың ішінде қалада 2000-нан аса, Алматы облысында 5000-нан аса магнитудасы сезілмейтін дүмпілер болған. Дайындықты көріп қайтқан тілшіміз Нұртілеу Жылқышбай әңгімелесін. Таңғы сағат 11 білім ордасында әдетте оқушылар тағатсыздана күтетін сыңғырлаған қоңыраудың үні емес, зәрен ұшыратын дабыл қағылды. Оқушылардың бірі қорыққаннан қауіпсіз жерге ұмтылып отыра қалса, енді бірі бастарын сөмкемен жауып сыртқа қарай қаша жөнелді. Әрбір адамда бір қорқыныш болады деген сезім болды. Мысалы, өзімде мен қорыққаннан төтенше жағдайдағы бірінші правилан алып, басыма сөмкені істеп, далаға қарай жүгіріп шықтым қолайлы жерге. Кейбірі өтіпті далаға шығып үлгермей, ғимараттың ішінде құлап есінен танып қалған. Оны құтқарумен дәрігерлер жан-жақтан жанталасып жатыр. Дәл сол сәтте Алматыдағы ірі сауда орталығынан будақтаған қара түтін пайда болып от қылаң берді. Өрт сөндірушілер нысанда қалып қойған тұрғындарды арқанмен түсіріп әлек. Бұл көріністен шошып үркудің қажеті жоқ. Бүгін қаламызда өткен сейсмикалық жаттығулардың сценарийі осындай болды. Алматы қаласында жоспарлы түрде жалпы қалалық сейсма жаттығу өткіздік. Бүгін негізгі мақсаты бұл Алматы қаласының тұрғындарының осындай төтенше жағдайлар болған кезде іс-әрекетін деңгейін көтеру болып табылады. Бұл жаттығудың өзінің қызықтары да бар. Төтенше жағдай кезінде ғимараттарда осындай тіркеу орны болады екен. Оқушылар сонда дүние астан-кестен болып жатса да, аты жөндері мен мекен жайларын міндетті түрде жазуы қажет. Жоғалып кетпес үшін деп түсіндірді. Кейіннен автобусқа отырып, қауіпсіз жерге көшіріледі екен. Бұндай ситуацияға біздің мектеп өте дайын, өйткені себебі бізде әрбір қабырғада оқушыларға түсініктер ретінде схемалар ілінген, әрбір қабаттың жаңағы шығу, қосымша шығу есіктері көрсетілген, және де әрбір қабатта осы ЧС-қа байланысты шығу түсті, яғни жанып тұрады. Оқушылар әбден бұл нәрсеге дайын. Ал сауда орталығындағы жұрт төтеншеліктердің дабылына мүлде мән бермейтін сияқты. Тұрғындар мұны былай түсіндірді. Сигнал болған кезде қорқыныш, конечно, болады ғой адамда, бірақ бәріміз оны кезде түсінбейміз ғой, ойын көреміз. Сигнал шыққан кезде ешкім далаға атқып шығып жүгіреді деп ойламаймын. Енді өзіміз шын көзімізбен көрмегенше оны. Жалпы Алматы 9-10 балдық сейсмикалық аймақта орналасқан қала. Дегенмен биыл шаһарда жоғары балдық жер сілкінісі болмайды деп сендірді мамандар. Ал келесі жылға болжам қаңтар айында шығады екен. Нұртілеу Жылқышбай, Дидар Елеу, КТК, Алматы.